Al yendi pikir talasıp jatkan kızlar, pikirlerinde aşık aytuğa mümkündük bar, ötken ortağa Arujan geledi. Kele koy. Arujan, kızlarga renjülesin, ötkeni bul menin özümün jeke oyum. Oğan aralaspaŋdar. Да конца турам Шахмырза осы ойымда. Мен тоқал алып беремін и всё точка на это. А, мысалы сенің күйеуің жоқ Аружан. Маған ол қажет емес. Мен тек қана сені жақсы көремін. Жоқ. Мен тоқалға қарсымын десе, жоқ, мен саған тоқал алып беремін керек деп артынан қолайсың ба? Если он сам хочет, мен алып беремін тоқал. Вот, всё. Не деген сөз де. Мен до конца турам осы ойымда, всё. Бір шама жігіттер қошеметтеп отыр кәдімгідей, бұл пікір ұнаған сияқты. Мұса да, Ерлан да кәдімгідей. Қолғанатқа бұл пікір ұнады ма деген сұрақ туындап отыр. Қалай ойлайсың? Енді білмеймін, шақырып сұрау керек қой. Жарайды, Қолғанат, келіңіз. Қолғанат, таңдаған қызыңыз бізді таңғалдырып жатыр. Осыған өзіңіздің ойыңызды қоса кетсеңіз. Енді баршаңызға қайырлы күн. Аружан айтқысы келгенім, не ғой, қызық кетіп қалады. Например, 30 жылдық, 20 жылдық семьялар бар, содан кейін уже измена басылады. Соның алдын алу лучше. Көзінше былай ар жағында кипиш көтеріп сүйіп жүргенше лучше көзінше тоқал алып берейін деген. Ресми түрде. Ресми түрде алып берейін деген. Ой, ол кеше өз әңгіме болған өз. Мейрахманда жаңа Ильястар бәріміз отыр. Ол тема ол өзіміздің арамызда әңгіме болған. Сол жаңағы әңгіме кезінде сіздің тарапыңыз қандай болды? Жоқ, мен өз жеке басым. Иә. Енді Қолғанат ретінде тоқал алғым келмейді. Ма? Жоқ әлде бәрі мүмкін бе? Әркімнің өзінің сана сезімі бар ғой, сезімі бар. Сіздікін сұрап отыр. Иә, жоқ енді Болашақта алғым келмейді. Болашақта алғыңыз келмейді. Келмейді, ондай жоспарыңыз жоқ. Енді алғысы келмейтін жігітті алып беремін десе, алып берсін. Қинап алдырмайтын шығарсын. Жарайды. Мен негізгі мәселе жаңа ғана сатқындық жайлы болды, иә? Және сатқындық тек қана таныстық кезінде емес, жұптық ара-қатынас кезінде емес, сонымен қатар адамның түрлі-түрлі ара-қатынастарында болуы мүмкін. Достарымен, әріптестерімен, жақындарымен, туыстарымен, туыстардың арасында да бір-бірін сататындар бар. Кешегі әңгіме осыған жақын болды деп ойлайсыз ба? Мысалы, әуелі былай сұрай кетейікші, қазір енді Рамазанмен кеше көтерілген тақырып талқыланатыны айдан анық болып тұр ғой, иә? Екі сұрақ бар. Рамазанның, егер олай болса, олай болды деп айтып тұрған жоқпын, Аружанға келіп сізді жамандауы, сізге келіп Аружанды жамандауы достың тарапынан сатқындық па? Сатқындық, сатқындық, иә. Ол негізі ол тем болмау керек еді ондай. Бірақ не үшін, может, қызғанды ма, не үшін болған өзімде түсінбей қалдым негізі. Түсінікті. Кеше жаңағы эфирде күтпеген жерден көтеріліп кеткен осы тақырып бойынша, Рамазан екеуіңіз бір жеке отырып, бауырым келші, түсініспестік бар сияқты. Талқылайықшы деп бір талқыладыңыздар ма бұл мәселені? Жоқ, кеше таппай қалдық негізі, бір-біріміз шыға салысымен сразу асығып мен кетіп қалдым. Одан енді уже бір-екі сағаттан қайтып келгеннен уже ешқайсысы болған жоқ, Романда өзі де болған жоқ. Сөйлесуге болады ниет негізі кеше. Түсінікті. Рамазан, сөзді саған бергім келеді. Өзім ғой деп, досым ғой деп айтылған әңгіме таспаға жазылып алынуы және бұл әңгіменің ортаға шығуы достың тарапынан сатқындық болып есептеледі ме? Достың тарапынан әрине сатқындық болып есептеледі. Өйткені мен сол кезде кешеде айттым ғой, қазір де айтамын, бауырым деп жаным ашып айтқан нәрсе еді ол. Былай ғой, әр құрбының арасында, әр бауырдың арасында жеке өздері талқылап айтатын, сыртқа шықпайтын, біреуге талқыға түспейтін әңгіме болады. Неге сондай әңгіме болатын ол? Түсінікті. Қолғанат, сізге сұрақ. Жалпы Рамазанды жанағана ол Қолғанаттың досы емес, тек қана көршісі деп Аружан айтып келді. Рамазан сізге досыңыз ба, жоқ әлде таныс көршіңіз бе? Бұны жіктеп алу керек. Иә, бір неде микрорайонда жаңа тұрамыз. Ондай дос деп араласатын еп, қан достар болады, дос ретінде үйтіп, өз айтып тұрғанда үйтіп араласпаймыз. Таныссыз. Иә, таныспыз. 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 Түсінікті. Қолғанат, енді
кешеден бери болган жагдайда үч жигит түшүнгөнүбүз боюнча Мадияр деген жигит бар, я, кастарыңызда. Бир әңгімені талқылайсыздар, ол әңгіме таспаға жазылады. Бұл сұрақты мен де, көрермен де, жалпы бұл әңгімені естігенде адамдардың бәрі қойып жатыр, нақты жауабын таппадық. Не себепті сіз танысыңызды немесе досыңызды таспаға жазып алдыңыз? Не себептен болғанда мен жаңа басында айтылды ғой, дүние апарып тастаған кезде уже Аружанды сыртқа жеке бөлек тарт, я, бөлек тарт менен, уже менің қасымда тұрған Аружан жүрші, әңгіме бар деген кезде уже менде күдік пайда болды. Жаңа неге мен көзімше сол кезде айта бермейсің деген сияқты. И сол кезде күдік пайда болды менде. И мен примерно сездім, что мен жайлы может бірдеңе айтып қалама деген сияқты. Одан кейін машинаға отырған, ол кезде ондай ой болған жоқ, машинада отырдық. Машинада отырған кезде жаңағы әңгімелер басталды. Осындай осындай бармай қойсаңшы анамнау деген сияқты әңгімелер басталды. Оны мына Алматы Төле бидің бойынан Первомайкаға дейін біз жол жүрдік сол кезде. Бірге бір машинада сол жерде. Демек әңгіменің таспасы әңгіменің ортасынан басталды. Ортасында примерно мен ай ертең керек болып қалады ау деген сияқты мағынада қосылған ол. Түсінікті, түсінікті. Қатысушылардан бір екі пікір алғым келіп тұр. Қысқа жауап беріңіздерші, өтініш. Өйткені талқыланатын мәселелер өте көп. Данияр, микрофонды қолыңызға салып, Сафин. Қазір жағдайды осыншама ақпарат төңірегінде білесің. Қайсынікі дұрыс қазіргі таңда? Сенің ойыңша, жеке пікір. Мен ойымша енді қолғанатын айтып отырған бір де сөзі даже дұрыс па, дұрыс емес па, это не по-пацански мен айтайын бар ғой. Мысалы, сен даже сен дос емес деген адаммен сонда басқа қыздарға барып, жол жүріп, со это по-братски делается. Сен со адамды дос емес деген айтқан өзі орында емес деп ойлаймын мен қолғанат. Ну, они же не друзья, да. Ну, какая разница, ты с любым человеком ездишь, да? Не по-пацански, понимаешь, балаларын, ұлдарын араларында басқандай понятия сендердік секілді емес. Жарайды. Түрлі пікірлер бар, Даниярдың пікірі осындай. Кім қол көтеру? Аружан, сен қай тараптасың? Негізі екі тарапты да бұл жерде қолдауға болмайды. Бұл жерде сатқындық емес. Мен Рамазан жақтан да, қолғанат жақтан да подлысты көріп тұрмын. Демек, менің ойымша енді кешір, ауырып айтсам, Рамазан да бұл жерде подлый адам сияқты көріп тұрмын мен. И қолғанаты да сені мен подлый адам сияқты көріп тұрмын. Бірақ қолғанат айтып отыр ғой, жаңағы күдік, мен түсінгенім бойынша, күдік туындағаннан кейін ертең дәлелсіз болып қалмайын деп енді жаңағы күдікті адамның күдігін әшкерлеу, сол күдікті әшкерлеу үшін және айқындау үшін жазылған таспа. Жоқ, ол таспа негізі біз, мен артынан келіп Аржанмен өзіне сөйлесейін дедім. Жаңа саған не айтты Рама? И содан кейін Аржан маған айтпады. Содан кейін маған айтпау, айту үшін. Иә, айту үшін мен өзіміз ғана өзіміз үшін сол үшін сөйлестім. Бұл таспаны жалпы көпшілікке жария ету ойда жоқ. Ондай ой болғанда жоқ вообще. Және де Аружанға да айтып қойған сияқтысыз, иә? Мен Аружанға айттым. Шығып кетпесін деп, өйткені Аружан осы жерде отырған кезде естеріңізде болса, соңына дейін мен үш рет сұрақ қойдым. Неге Рамазанды соншалықты жек көріп кеттің? Кеше ғана бірге қыдырып жүрген едіңіздер ғой деген кезде Аружан айтпай қойды. Соңына дейін айтқан жоқ, жоқ. Жай ғана өзі адам ретінде маған ұнамайды деп айтқан жоқ. Және жарнамада келіп, бұл жағдай жалпы Аружан 26-дан шыққан болатын. Жоқ, ондай. Ондай негізі мына жақта подлы деп атыстар да. Жаңа оған келсеміз, оған келсем жарайды. Мен жақтан некрасивый движение болған шығар жаңа. Ол өзіміз үшін жаңа әңгімеміз. Ертең маған Аружан сенбей қалады. Қазір басы басталып жатыр да мына жақта. Арамыз уже суытып жатыр да. И мен мына жақтан уже айта алмаймын оған. Ертең мен келіп айтсам, мен кәдімгі сөзбен ше, просто Рамазан осындай осындай деп жатыр деп, маған сенбеу мүмкін. Мен жаңадан танысып жатқаннан кейін болғаннан кейін ол өзіміз үшін ғана айтылған әңгіме болатын. Түсінікті. Қазір құрметті қатысушылар, кішкене сабыр етіңіздер. Қазір пікірлеріңіз бәлкім ауысады, бәлкім ауыспайды, бәлкім қолдап отырған адамыңызды қазір қолдамайсыз, бәлкім қолдамай отырған адамыңызды қолдайсыз. Рамазан, жалпы сол әңгіме есіңде ғой, иә? Иә, есімде. Ол жерде тақырып тек қана қолғанат пен Аружанның таныстығы мәселесі бойынша өрбіді ме, жоқ әлде басқа да қатысушыларды әңгіменің тегі еттіңіз бе? Жалпы қатысушыларды осындай осындай деп тегі еткен жоқпын, жалпы общий айтқаным рас. Ол жалпы жалпылама айттыңыз, бірақ мысалы Данияр мынандай, Құндыз мынандай деп жіктеп айтқан жоқ. Жоқ, жіктеп айтқан жоқ. Түсінікті. Бұл сұрақтардың жауабын алып алу енді мәселеге көшпес бұрын өте маңызды. Өйткені енді мәселе бір қыз және екі жігіттің арасында болып тұр ғой. Ал мен үнемі қатысушылар өтірік айтпайды, бір қағиданы ұстанамын. Жігіттің екі сөйлегені өлгені деп.
Сол екі сөйлеген тарап бар ма бұл жерде, соны анықтауымыз керек. Негізі құрметті көрермен, әңгіменің негізі болған аудио таспа кеше біздің қолымызға жетті. Аудио таспаны мұқият тыңдап шықтық. Аудио таспаны тыңдап шыққаннан кейін әуелгі ойға келген дүние жігіттер демей қояйын, бірақ Рамазан. Қатты қиналып кеткеннен кейін айтып отырмын, редакциялық алқа жалпы. Кішкене тіліңді түзесеш, бауырым. Өйткені бұл жерде үш сөз айтылса, екеуі анайы. Сол себепті, білмеймін, оны эфирге шығару заңға қайшы, бірақ шығармауда логикаға қайшы. Анайы сөздерді жабамыз деп, 4 сағат уақытымыз кетті. 4 сағат. Уақытты 9 минуттық аудионың анайы сөздерін жабу үшін жібердік. Сол анайы, қазір енді толық нұсқасын өздеріңіз естейсіз, бірақ енді әңгіменің мән-жайын анықтау үшін мен қазір әңгіменің жазбаша нұсқасын қолымда ұстап тұрмын. Және жазбаша нұсқасында өте қызықты ақпараттар айтылады. Мынау анайы сөз. Әңгіме мынандай жерден басталады, Рамазанның сөзі бойынша, сол әңгімедегі цитата. Анайы сөзден кейін оқиын. Алдында сіз екеуіңіз сөйлесіп жатсыз Рамазанмен. Алдында өзіңнің әңгімен бар емес пе еді дейді Рамазан. Оны қазір куәсі бола сөздеріңізде. Жақсы қыздар, тағы да анайы сөз. Отыра ма, қалалымға келе ме, тағы анайы сөз. Не дейсің енді соған деп сізден сұрайды. Осы жерде бізде кәдімгідей түсініксіз жағдай болып қалды. Өйткені біз аудио таспаны алған кезде Рамазанның тарапынан айтылған ой деп, енді Аружан айтты ғой, енді Рамазан мына жерде есі дұрыс қыздар отырмайды деп айтқан, аудио таспаны естідім деп. Бірақ мына жердегі бір сөз, алдыңда өзіңнің әңгімен бар емес пе деді. Білмеймін қандай әңгіме, мен өзім ондай ойда жоқпын негізі. Өзім мынандай жаман қыздар отырады деген ондай вообще жоқ болмаған. Бірақ бұл жағынан ойлаймын, қолғанат қалайша ондай әңгіме айтуы мүмкін, өйткені өзінің әпкесі осы жерде қалауында қатысушы. Жаман қыздар отыратын болса, мен келмейтін едім Аржан. Келмейтін еді біріншіден, екіншіден өзінің туысқаны отырғаннан кейін білмеймін енді қалай айтуға болады ондайды. Негізі әңгіме былай өрбейді ғой, қысқасына келсек, қолғанат әңгіме барысында мен Аружанға келуім керек деген тарапта бірдемен дәлелдегісі келіп жатыр. Рамазан келмеуін керек деген тарапта бірдемелер дәлелдегісі келіп жатыр. Екеуі бір-бірлеріңе аргумент айтады. Қолғанат айтады, мен неге келуім керек деген аргументтерді айтады. Ал Рамазан, сен неге келмеуін керек, және сенің аргументтерің дұрыс емес деген тұрғыда әңгіме өрбітеді. Және жаңағына Рамазаннан бекер сұраған жоқпын, басқа қатысушылар әңгімеге тиек болды ма деп. Рамазан ресми түрде елдің көпшіліктің алдында жоқ деп жауап бердің. Бірақ ол өтірік, қолымдағы бар ақпаратқа сүйенсем. Бірнеше қатысушы әңгіменің арасына қатысқан, талқылағансыңдар жалпы қатысушылар. Және нақты аталып, түсі түстеліп тұр. Тек қана сендер емес мәселе. Бұл жерде жалпы Рамазанның көзқарасы бойынша бұл жоба, бұл эфир, бұл дүниелер қалай дайындалады. Соған байланысты да белгілі бір пікірлер бар екен. Цитатаны оқып кетейін. Сіз айтасыз қолғанат, түсінікті, понятно. Подружкалармен мені жеп қояды деп ойлайсың ба, дейді. Эфирге келсем егер. Әрине, жоска жейді ол ма. Мұсаның өзі жеп тастайды. Сыртқа шығып, сілкіп жіберсем бе Мұсаны деген сияқты сіздің сөзіңіз бар. Жоқ, ол сілкіп жібергенде ол сөзбен жеп тастайды Мұса деп Рамазан түсіндіріп жатыр. Жоқ, сұртқа шығып түсіндірем ғой, немнеге мен сөзбен жеп жатсын десе, Мұса простой бала емес, Көлі ойлама дейді. Көлі айтады, бізде жерде жатқан жапырақ емеспіз ғой деп. Сол жерде, жоқ, қолғанат дейді Рамазан. Жоқ, жерде жатқан ешкім жоқ, әңгіме олында емес. Просто сен төркінін түсінбей жатсын бұл әңгіменің. Бұл екеуі, Мұса сен жайлы әңгіме, бұл екеуі соңғы эфирде Дубайға кететінін болғанын білесің бе дейді. Қолған айтады, кім қайда кетуі керек бұл. Аржан екеуі, анайы сөздер көп араларынан таңдап оқып отырмын. Ильяс, сендерге Дубайға егер барсаңдар билет алып берем деп айтқан көрдің ғой. Ал қазір Мұса жоқ, Мұса Астанада. Мына жерде
айтпақшы, публикация деген сөзді түсінбедім. Жалпы, хайп, театралдық қойылым, білмеймін, қандай сөзді публикация, публика ма? Бірақ публикация деген сөз жүреді. Полный публикация сол екеуінің несі үшін істейді ғой, бұны білесің бе? Ертең сен келгеннен кейін бәрібір үшінші адам боласың, третий лишний. Мұса, неге Мұса болады? Екеуі по-любому бірге болады олар. Бірақ ана жерде ше Мұса сөйлейді, по-любому сөйлейді, өйткені сөйлеткізеді оны, сөйлегісі келмесе де. Қазір ол білінбей жатқаны, Мұса жоқ, содан кейін білінбейді ол. Бір сөзбен айтқанда, кешіріңіз енді, бұны оқуым керек, әңгімен түркіні, көті қышиді ертең Мұсаның бәрібір айтады ол дейді. Мұса, сенің пікірің бар ма осыған байланысты? Осымен мен неден шығам ба, диалогтан шығам ба? Бұлардың диалогынан? Сонымен жаңағы. Енді жобасын естідің, сен талқыланыпсың. Осы бұны тұста... Рамазан сен айтқасын, е? Иә. Yeah. Сен сценаристсің ба? Кімсің өзі сен жалпы? Мен сен бауырым деп отырмын, кеше ғана қандай әңгіме болды арамызда? Жоқ. Былай ғой, Мұса, біз бір рет жолықтық, дұрыс па? Кегелі бері. Дұрыс қой. Бір общение болды, бір диалог болды. Иә. Yeah. Одан кейін араласқан жоқпыз ғой. Иә. Yeah. Вот. Жоқ, мен бұл жерде ешқандай... Бұны не үшін айтып отырсың? Бір рет, екі рет. Мен ешқандай общение болды екеуміз арамызда. Жоқпын ғой мен. А? А? Кеше қандай общение болды екеуміз арамызда? Жоқ, кеше жоқ, дұрыс общение болды, оған мен ешқандай претензиям жоқ. Осы уақытқа дейін мен таныған жоқпын ғой сені. Білген жоқпын, осылай араласып кеткенімізді білген жоқпын. Сен білмеген үшін, біреудің артынан сондай әңгіме айтқан үшін спрос жоқ болатын білесің ба сен? Білем. Кешірім сұраймын ол жағынан. Сен кешірмен әңгіме бітпейді сен, мына жерде білмейді екен сен бар ғой. Мен сен нормально еркек па деп жүрдім ғой, нормально. Сен тамада болғаннан кейін бір сөз саптауың дұрыс болғаннан кейін мен сен жеке тұлға ретінде. Мен сені түсінемін. Бұл енді негізі жігіттік түсініктер бойынша шарттардың сыртына шығу болып есептеледі. Мен сені толығымен түсініп отырмын, бірақ өтініш. Қазір ақпаратты ақпарат ретінде қабылдаңдар, тұжырымды шығарыңдар және пікірлеріңді айтыңдар. Мына жерде мен негізі бұл жобаға келген кезде, осы жобаның логикасын барлығымыз ойлап тапқан кезде, біз махаббат алаңы деп ойлап таптық және бұл жерде жаңағы түсініктерді талқылау, басқа да басқа деген дүниелерді енді өздерің білесіңдер, өз құқықтарың, енді досым деп санаған, немесе танысым деп санаған, бауырым деп санаған адамдардың енді бұл әрекеттері, бұл да енді бір сатқындықтың бір түрі, келісесің бе? Иә, енді көзім жетеді. Және әңгіменің ішінде тек қана сен емессің, тағы да біршама қатысушылар бар. Басқа қай қатысушы жайлы әңгіме болыпты және ол қатысушы бұл әңгімеге не дейді екен? Өте қызық, өйткені бұл әңгімеде қолғанат пен Аружанның таныстығы мәселе емес. Нақты сол қатысушыны сипаттау болып жатыр. Жалпы кеше естіген кезде де өзіміз біршама таңғалдық. Жарнамадан кейін алыстамаңыз. Я, құрметті көрермен, кешегі аудио таспа қазір ортаға шығады, тыңдаймыз. Жалпы бұл аудио таспаның жалпы мәтіндік нұсқасын, стенограммасын қолымда ұстап тұрмын және Рамазанның бағдарламаның жүйесі жайлы ойлаған ойлары өте қызық болып тұр. Енді әңгімен қысқасы, Мұса сен жайлы әңгіме көтерілді ғой. Рамазанның айтқысы келетіні, бауырым, қолқанат, сен келме, ертең бәрібір Мұса екеуі бірге болады Аружанмен, екеуі бірге болғасы келмесе де біз бірге болдыратын бір қасиетіміз бар екен. Дегенменен сенің сезіммен ойнайды, үшінші адам болып қаласың дейді де. Сонда өте енді заңды сұрақ қояды қолғанат. Сонда бұлар өтірік істеп жүруі мүмкін бе? Енді бұлар дегені қолғанат түсінгені бойынша қатысушылар, сонымен қатар бағдарламаны ұйымдастыратын топ. Жаңағы махаббат сезімдерін өтірік істеп жүруі мүмкін бе дейді де. Соның аргументі Рамазанның соған енді жауап ретінде бергені. Ары қарай цитата. Бәрі мүмкін, родной, бәрі мүмкін. Мен саған айтайын, мысалы мынандай қара, живой пример. Ильясты анайы сөз ауыстырайын, иә. Ильясты тым мықты деп жүрміз ғой енді байлық тарапынан. Эфирде бағана да Алтай менен теңге сұрады, менде теңге болмады, бардым, анайы сөз Ильястан сұрап көрші деді де, Ильяс теңге барма деп едім, Каспиін көрсетті, 580 бе, 1580 бе, родной, жолыма тұр, басқа жоқ деді, не дейсің ал, не дейсің ал, живой пример, родной, ана жақта өзінше болып шіреніп жүреді,
Anayı söz bırak ötürk әңгіме деп айтын. Ötürk әңгіме, sen bilesin be, ol bos vaqtta taksavat etedi qo deydi. Jalpı bul mäsele ekeuning tanıstığı jaylı emes qo, tikelei senin materialdıq jağdayın jaylı bolıp tur. Я енді бір свечка ұстап жүрген адам сияқты айтып отыр ғой, ол Каспида сұраған рас, бірақ та қатысушылардың барлығы біледі, мен Каспида ақша ұстамаймын. Екінші мәселе енді боқтап сүйтіп мен туралы сондай әңгіме айтады екенсің, бірақ та сен осы бағдарламаға келген кезде Данчик екеміз сен кәдімгі родной ғып өзіміздің топқа жинап жүргенбіз әрдайым. Амандасқан кезде де бір поддержка керек болса да бір сұраса да адами қарым-қатынас жасайтынбыз да енді білмеймін мен бетке күліп артқан пышақты қылып атсын да енді әркім өз үшін вывод жасасын. Бірақ та ана боқтық сөздерінің арасында да лучше бетме айтсаш сен. Сен басқа біреуге айтқанша. Мен ешқандай комментарий жоқ. Мен білмеймін қандай боқтық бар екен. Мүмкін ана жерде мен жекеме өтетін бір шешеме өтетін сөздер болатын болса, расында да ренжімен денене қарамаймын. Денем мына жерде әңгіме болмай қалады. Ондай әңгіме денеде емес, ондай әңгіме болмаған. Мен жоқ, қақаны сол кезде сен сұрадың, мен сұрадым, сол кезде айттым ғой. Сол жерде болған өз ойымды айтқаным рас. Қазір қай мысалы бағана Мұса болсын, Илес болсын, шыны керек кешірім сұраймын бұл жерде. Мен туралы айтып кетті ғой, мен айта кетейін. Педалага. Жаңа енді Алтай ақша сұрады, мен барып Лястан сұрадым деді ғой. Егер мен өзімнің қарызымды сұрасам, яғни мен айып топ тұрмын ғой. Енді сен Рамазан, менен қарыз ақша сұрадың, иә? Алтай, осындай таксим жетпей жатыр еді, бір таспиңде бар болса салып жіберші дедің, иә? Салып жібердім, бір рет салып жібердім. Тағы бір рет қарыз сұрадың, тағы да салып жібердім. Жете алмай жатырмын. Той тұр. Сөзімді бөлме. Сонда мен сенен барып Рамазан, мен қарызымды беріш деп сұраған, сонда мен сені айыптымын ба? Ол жерде ешқандай жоқ қой. Сен айтып тұрсың ғой ана жерде, Алтай менен қарызға ақша сұраған. Мен барып оны Лястан сұрадым деп тұрсың. Деп тұрған жоқ қой ол жерде. Қарызға емес. Алтай ақша сұрады деп. Сұрады дұрыс қой. Эфирде бағана да Алтай аға менен теңге сұрады. Менде теңге болмады. Бардым да, Ильястан сұрап көрші. Деді Алтай. Масканы шешші, түсінбей отырмын сөздерімді. Ильяс теңге бар ма деп едім, қалтасында ақша жоқ екен. Яғни бұл жердегі сөздерге сүйенсек, Алтай сенен ақша сұрайды, сен жоқ дейсің. Қарызын, қарызын. Ақша, енді ақша сұрайды, yeah. Сен жоқ дейсің. Yeah. Содан кейін Алтай онда Ильястан сұра дейді, сен барып Ильястан сұрайсың. Дұрыс па? Дұрыс па Алтай? Дұрыс. Мен былай Ильястан неден сұра деген жоқ, мен қарызымды бер, маған ақша керек болып тұр дедім. Болды. Енді қарызым сұрап айыпты емес шығар мен сенің алдыңда. Жоқ, Алтеке, сіз айыпсыз деп отырған жоқпын бұл жерде. Дұрыс сіздікі. Мынау цитата оқылған кезде менің де түсінуім бойынша Алтайға барып қарыз сұраған қарызға. Мен бұл жерде қатысушылар ешкімнен қарыз алған емеспін, Құдай сақтасын. Жоқ, қарыз бермесем. Мүмкін, мүмкін. Біз енді әңгіменің барлығын білмегеннен кейін Алтай шынымен де қиын жағдайға ұшырап қалдың ба деген ойға келіп қалдық енді. Мүмкін ақшасы болмай қалған шығар жігіттің деп. Рамазан, бір сұрақ қояйын. Мына жерде жалпы қыздар жайлы айтылған талай әңгіме бар. Бұл жердегі стенограмма деген енді қалай түсінесің? Анайы сөз айтсаң, міне мына жерде өзің көріп тұрсың ғой, анайы сөзімен бірге жаздық. Мен енді эфирдің мәдениетін сақтап оқымай отырмын. Қыздар жайлы талай әңгіме айтқан екенсің бұл жерде, бірақ өзіңнің айтқан жаңағы кешегі эфирде айтқан сөзің бар ғой, иә? Бұл жердегі қыздардың намысы менің намысым, сен өйтіп қыздар жайлы әңгіме айтпа, мен бетон тұрып беремін мына жерде қыздар үшін деп, бірақ өзіңнің әңгімең не болады? Жоқ, бұл жерде шыны керек тағы қыздардан барлығынан кешірім сұраймын. Менен дұрыс болмады, дұрыс әңгіме ағаттық кетті шыны керек. Араласа келе білдім, араласа келе көрдім. Рамазан, біз мына жерде бәріміз жаман адам екенбіз. Онда жаман адамның арасында неғып отырсың сен? Судан ақ сүттен таза екенсің. Жоқ, мен жаман адам деп тұрған жоқпын, Алтеке. Жоқ, сен ана жерде айтып жатыр ғой, анай сөздер, яғни боғауыздар. Бұл жердің бәрі жаман екен. Сен ақ екенсің, онда неғып отырсың бұл жерде жаман адамның арасында? Қайта Рамазан, сен рахмет айт кеше осылардың бәрін ашып, осы жерде аймандай қылып шашын тақырбас қылмағанымызға. Мен қайта сен біздің тарапқа ғана айттым. То, что сен бір болайықтың қыздарын не дегеніңді. Не до того сондай бір неже плюнтус адам екеніне көзім жетіп отыр ше. Ұятың жоқ, арсыз екенсің, бетің тілсе де қан шықпайды. Бұл жерде айта кететін жайт, мен білмеймін не себептен екенін, қолғанат өзіңізден сұрау керек болып тұр. Біз жалпы кеше аудиотаспаны тыңдаған кезде, енді видео мен аудиомен жұмыс істейтін адамдар ретінде монтаж дегеннің қалай жасалатынын жақсы білеміз, иә? Және аудиотаспа монтаждалған. Біздің тараптан емес, бізге монтаждалған нұсқасы келді. Бірдеме болды деп те айта алмаймын, болмады деп те айта алмаймын. Анығын айтайын, екі жерден енді
Üç bölükke bölünген go, bir sözmen aytqanda. Eki jerden kosılgan. Bul әңгіме қай жерден кесіледі? Қыздар жайлы әңгіме өрбіген кезде бір сәтте тоқтап қалады да, соны склейка енді жалпы жабыстыру басқа әңгіменің жалғасы болып кетеді. Қыздар жайлы не айтылды сонда? Вообще кесілмеген. Мен өзі отырып сразу жоқ, сіз енді әңгіменің ішінде болдыңыз ғой, ішінде болған адам ретінде. Бәрі солай ғой енді, бәрі солай болды ғой. Қакесі қалай жазылып тұр, солай болды басқа. Ешқандай кесілген жоқ. Мен келген кезде де айттым редакцияда. Вообще үстінен жазған жоқсыздар ма? Ол жолдың ортасында бит резко қосыласаған ол сол жерден басталып кетті, болды ол ары қарай кесті. Бірақ ол ортасында, диктофон кесілетінін де білмейді екен, мен шешесін шын айтам. Жарайды, онда былай қояйықшы сұрақты. Басқа қыздар жайлы ақпарат айтылды ма әңгіме барысында? Жаңағы Ильяс жайлы ақпарат айтылыпты, Алтай жайлы, Мұса жайлы, мысалы, Мұса бәрібір Аружанмен бірге болады. Сіз мысалы айтасыз. Сіздің аргументіңіз мынандай. Аружан айтты, сыртта танысқан жігітім бар деп эфирде. Түсінгенім бойынша бұл кәдімгі қаңтар оқиғасынан кейін эфирге шыққаннан кейін болған әңгіме сияқты. Аружан мойындап қойды эфирде сіз бар екеніңізді, және содан кейін сіз бұл әңгімені жасап отырсыз. Аружан айтты эфирде, мен қажет болса жобадан кетуге дайынмын, шарт та қойылды, бұл сенің соңғы үміткерің болады деген. Сол себепті мен барайын деп отырмын Рамазан деген кезде. Ол айтады, Аружан не, кетем деді ма не, сен келмесең деп сұрайды, я кетем деді деп, сіз растайсыз. Сонда Рамазан айтады, жоқ, бәрібір Аружанды кетірмейтін және Мұсамен қостыратын бір жолы табылады бұл жақта деп. Сонда айтасыз, қалай, жол қайдан шығады деп. Мұса бар ма жалпы ондай ойын, Аружанды қызғанып қосылу, басқа да басқа? Мен білмеймін, мүмкін өзі ара соны талқылаған шығарсыңдар. Жоқ, енді мына жерде кімнің Рамазанның ойы бойынша мына толық сценарий біз барлығын қолдан істеп отыр екенбіз. Мына шақыратын адамдардың барлығы қолдан алып келетін адам болып тұр ғой сенің ойыңша ше. Сен кешірім сұраймын, кешірім сұраймын мен ештеңе бітпейді. Өзің қандай төмен адам екенін көрсеттің. Мен негізі білмеймін, шыдай алмайтын едім бұндай нәрсені. Мен эфирде ғана жүгіріп кететін адаммын. Бірақ сен сияқты арттан ғайбат, өсек айтатын адамдарды мен қатындардың қатарына жатқызамын, ал мен қатындарға қол көтермеймін бол. Сондықтан мен білмеймін, мына жердегі сен тек қана қатысушыларға ғана тіл тигізген жоқсың. Жалпы бағдарламаға, эфирге сен барлығымызға бірдей қолыңды бір-ақ сілтедің да сен. Бұл өте нәрсе деп. Мына жердегі ақпаратты бір айқындау үшін сұрақ қоя кетейінші саған. Саған редакцияның тарапынан немесе жүргізушілердің тарапынан жалпы біреуден ұсыныс болды ма, Аружанмен қайттан қосыл, жұп болыңдар деген сияқты болды ма сондай дүние? Камила ханым, мен негізі біреудің айтқанымен жүрмейтін адам. Тек қана халықтан екеуің жарасасыңдар, қосылыңдаршы деген ғана дайректке смс-тер келеді. Ал редакция тарапынан ешқандай ешкімнің маған үгіттеуі, пайдаң үшін үйте сал, бүйте сал деген әңгіме болған емес. Мен біреуді тыңдайтын адам емеспін. Сондықтан да бұның жаңағы ойындағы нәрселерді мен қазір өзім таңғалып отырмын. Кеше басқаша сөйлеп отқан бала, бүгін мынау барлық нәрсе шығып отқан екен. Сондықтан да барлығымыз, мен қатысушылардың артынан талап етсем де артық етпейтін шығармын, бұл жігіттің бұл арамызда отқаны дұрыс емес. Оны тұра тұрыңыздар, әңгіме аяқталмады. Біз әлі қазір, енді менің ғана айтқан сөзіме сенбеңіздер. Мен мына жерде ойдан шыға жазуым мүмкін. Бірақ енді білесіңдер ғой, мен егер аудио таспа болмаса, мұндай дүниені айтпайтын едім. Енді сүйенетін дүнием болмаса, оны тыңдайсыз. Рамазан өз аузымен айтады. Тыңдаймыз, мынандай бір дүние бар. Жаңа сценарийға келтіріп жатыр дедің ғой. Әңгіме былай, Рамазан айтады. Ертең анайы сөз шаққа айтып беретін болмаңдар, беретін болса, енді мұны қалай айтам, жаман болады дейді де, бір сөзбен айтқанда шақ маған бірдеме істейді дейді. Ана жерде сен нем үшін ондай дүниелерді айтып жүрсің, сыртқа састып жүрсің деп маған кәдімгідей айтады, лишний проблема маған керек емес. Мен өзімнің адам болғаннан кейін саған айтып отырмын, ойланыңдар. Маған бәрібір ешқандай пайда жоқ бұдан. Қайта сенің келгенін, мына жер қызық, сенің келгенін маған жақсы хайп болады. Ертең сен келуің, мысалы келесің, сен бірінші встреча болады, екінші встреча болады, бәрі сұрайды менен, не Рома, бәрі связка шығады маған. Анау сенің таныстырғандарың, халықтың бәрі шығады маған связка, связьға. Ол маған хайп болады да, түсініп отырсың ғой енді. Сен былай болады да, мына астында екеуің тұрсыңдар ғой, ал астында екеуің тұрсаңдар, сен екеуіңі мен бүйтіп көтеріп тұрғандай боласыңдар мені, мен үстілеріңде былай жүрем дейді. Және былай айтады, бірақ байқа бауырым, ертең
үйдегілер келет әңгіме, ну, үйдегілер көреді осы әңгімені. Және ертең маған сені жаманда деп айтады бұлар дейді. Нақты біздің үш редактордың есімі аталған Әлібек Олжас және Ерасыл. Осылар маған сені жаманда деп айтады дейді. Сонда енді қолғанат заңды сұрақ қояды. Қалай жаманда деп? Не үшін жамандайсың мені сонда дейді. Жоқ енді аузыма келгенін айтам ғой, бірақ енді жаманда деймін. Жамандаймын деп отырды. Сонда қолғанат ашуланады. Сен соны мен жаман дейді. Сен жарайды жамандасаң да болмаған дүниені болды деп айтпа. Болған дүниені айт деді. Және содан кейін Рамазан пікірін өзгертеді. Жоқ, жамандамаймын ғой, маған олар не десе де, о десе де, маған бәрібір кез келгеніне жауап беремін дейді. Сені жамандамаймын бауырым дейді. Қызық. Біреуді сендерге жамандатып жүрміз бе? Жарайды, бұның бәрі алдын ала менің тарапынан кішкене түсінікті болсын деген әңгіме. Ал қазір құрметті көрермен өтініш, теледидардағы дауысты көбейтіңіз. Өйткені жазба көліктің ішінде болған, сырттан келіп жатқан түрлі дыбыстар бар. Сөздің нақты естілуіне кедергі болатын дыбыстар бар. Сол себепті стенограммасын шығардық. Қазір субтитрімен бірге, яғни дыбысты тыңдап жатқан кезде көзбен не айтылып жатқанын оқуға да мүмкіндік болады. Ескертіп айтайын, анайы сөздерді дыбыстық бұғатпен жабуға мәжбүрміз, өйткені елдің алдында эфирдеміз. Бірақ одан басқа ешқандай жерлері кесілмеген. Біздің жоба ештеңені жасырмайды. Рамазанның ойынша бұл жерде махаббат тақырыбында біреулерді ұрыстырып, біреулерді алдап, көңілдері болмаса да қостырып жүретін болсақ, біз бұл дүниені бермейтін едік. Бірақ ешқандай монтажға салмай, қалай айтылды, сол нұсқасын қазір өздеріңізге ұсынамыз. Назарларыңыз экранда болсын. Оқыңыздар, тыңдаңыздар. Сен жыланын қайтарып жүрсің ғой, мен? Жоқ, одной маға как-то натурный сатып жүріп кесін адам. А? Бұл атып жүріп кесін адам. Жоқ, мен саған қақаны есейтот. Бұл жипуден алам емесін. Жипит көршуін аламсын. Маған айтшы, өтір. Жоғын сасса. Мен ойлап отырмын шын мен бәрі шын болып кетеді жатып. Құрфақ, серьезно көрсөм мен. Алда, өзің әңгімен бар емес пе? Жақсы қызды отырама қалауымға келемін. Неге сеген соң? Дәл мысалы бүгін өздерің айтып отырсың, ақты эфир. Мына ұрыс болмады, іштеңе болмады, көрдің ба? Ешкім көргісілмейді. Публикацияны қырылса қырылса дейді, ештеңе жақпайды. Бірақ сол нәрсе керек та адамға. Алушкаларымды мен жеп қояды деп ойлайсың ба? Өй, сен жоскі жепті, ол мұсаның өзі жепті айтсын мен саған айтайын. Сыртқа шығып сыртқа жесеңші. Жоқ, жоқ ой, ол сыртқа жемейді. Жоқ, сөзбен жеп тастайды. Жас сыртқа шығарып сен. Сол болды ма сол? Жерде жатқан тапырағымыз ба? Жоқ, жерде жатқан шығып жат, жоқ, жерде шығып жатқан жоқ. Әңгіме ол неде емес. Просто сен түрігін сусы әңгіме. Бұл екеуі білесің ба, соңғы эфирде Дубайға кететін болғанын? Кімде? Аружан екеуін. Есі екеуі. Илас, сендерге Дубайға есі баратын болсаңдар билет алып беремін. Деп айтқан. Көрдің ба конкретно? Ал қазір мұса жоқ. Мұса Астанада. Мұна жерде полный публикация сол екеуінің несі үшін істейді бұны. Білесің ба? Ертең сен келгеннен кейін сен третий лично боласың. Или мұса болады. Екеу. По-любому бірақ ана жерде мұса сөйлейді. По-любому сөйлеткізеді өйткені. Ол сөйлегісі келмесе де сөйлейді ол. Қазір ол білінбей жатқаны мұса жоқ қой, содан кейін білінбейді ол. Көтіқ шетелден мұны мұса. Сөйлегенде мен жоқ қой, бізде конкретно бәрін қаканайыз айтайын деп тұрсың, сен таныстырдың. Жоқ, сен түсініп отқан жоқсың, мен сонда емес. Я мен оны айтуда тақ-тақ-тақ айтып беруін айтып бере аламын. Жоқ, енді қалай істесет түсінді? Жоқ, мә, сен жоқ, енді сол енді қалай тиісетіні қызық қой. Причем тут мұса деген ғой, қалай тиіскенде. Мұса емес, сен қандай эфирді ғой, соңғы. Сенде енді оның бәрі қазір енді олардың арасында ештеңе жоқ қой. Бұл 31 мен бір нәрсе бар деп жатқан жоқ. Публикация ойнайды, сол екеуі по-любому тығады, сөйлестіреді эфирде. Түсінесің ба? Еш
бармай қой деп тұрсың. Сен ана жерде бар ғой, брат. Сырт көзге мысалы сен іште отырмайсың ғой. Мынау, мынау не болса, не дейді, көрермен болса, мына бұл деген деген саған айтылатын сөз болады сол. Мынау анау екеу бола тұра, бір-бірін жақсы көре тұра. Arjan öz aytadı o mısalar? Ben sırtta ağaç boğalım deyip ayıp duru ama ben bol bir zirgitmen jürürüm deyip. Şimdi onu ben Arjan çağım deyip duru efirden. Efirden çağım deyip mi? Ya. Onu efirden konkretine çıksak var. Bırak bu. Yok. Çıkmay. Ne deyip? Çıkmay. Konkretine çağım deyip duru o bu. Yok. Bana aynı gün üçümüzden aramızda o atır. Sen var kur. Basar yok. Arkanın uzundan taslar kur. Püm. Ben çıkadım. Kayıp verme, kayıp kullandım, kayıp kışın. Yok, kur aynı yok. Kel, arkanın uzundan tasla. Senin kelgenin var o, bana da kayıp bulat, bilirsin be? Bana da kayıp bulat. Kim çakırdı? Ramazan, Arjan. Kim arkalı? Ramazan arkalı. Kim tanıştırdı? Ramazan. Tol ne benim söz mürüdü ne cebde? Bu bana, bırak kayıp gerek emes değil mi? Gerek, bırak da ondayım. Arjanmen pavakta sürüsü gürültüsü şey olmuşum. Yok, Arjanmen sürüsü bendir ola. Aşkı sürüsü bendir. İşten gelemekler. Sen gözlerin leşten yekiyon. Şişim, sen akılda satın adam var mı? Ulan, yekiyon leşten. Sen artık da bir. Arjan. Yekiyon leşten akılda satın ne olmasın da? Ulan, söylesip. Aşılıp söylemekler. Natura eteyin Arjan'a. Akılda satmanları da bu tema turalı onun. Men senderge işten demedim, senderge işten istemedim. Aha. Yerten. Şarkı ayıp beretim olsa de ana jede ol. Ama sen onday ne tas kati etmişsin, sırtka sasıp tüysin de man maygın mazgan man deyip bir adam. Ben kim ekiyemiz lan? Oturup terizden açıp çekiyorsun. Ben özüm adam, özümüzün adam boğanın yine atat. Kim? Oylan. Oylan da. Ha deyip bitir. Da man kaydır. Kayta sen kereyim man jaksın, ayıp olasın. Келесіңзен бірінші встреча болады, екінші встреча болады, бәрі сұрайды менен. Е, Рома, бәрі связға шығады маған. Ана сені таныстырған болады, халықтың бәрі шығады маған связға. Бұл маған хайп болады да, түсінесің ба? Сен былай болады да, мына астында екеуің тұрсың ғой. Астында екеуің тұрсаң, сен екеуің мен бүйтіп көтеріп тұрған боласыңдар ғой бүйтіп. Мен үстілерінде жүре алмай қалам. Жеңгетайдышы. Иә, көрдің ба? Дәл сол. Тереңінен ойлансай, тереңінен. Ертең үйдегілерін көрмейді емес, көреді ғой да. Дейді ғой полигон, дұрыс па? Маханиям көрсін, паханы бір көріп қалсын. Көргенді олармен өзің біл деп тұр ма, сөйлесіп қой? А? Өзің біл деген сөйлесіп қойғам. Жоқ, ана авторитетінің ішіне оқып алдым деген тема болса бір өлеңдер, родной, өзің біл. Мен айтарымды айттым, просто ана не дейді, айтып өтірік істеп жүр мүмкін ба? Бәрі мүмкін, родной, бәрі мүмкін. Мен саған айтайын, мына саған мына қара живой пример. Ильяс деп ол эфирде көрді бағана да, Алтай аға менен теңге сұрады деп болмады. Барында Ильяс сұрап қойшы деді да, Ильяс теңге бар ма деп едім, көрсетті 580 ба 1580 ба 1580 теңге деп жолыма тұр басқа жол деп. Не дейсің? Не дейсің оған, саған живой пример алайын. Анаяқта шірем жүрген әңгіме. Таксовочик дейсіз ғой, білесің ба? Мына бәрін Аружанға айтып отырмын да мына. Не жоқ ғой. Психолог болсын, даже психолог, сендер қайта одан сөз шығарыңдар, одан әңгіме шығарыңдар қайта. Біз өзіміздің қапшағай деп, қапшағай деп өскеннен кейін а дей береміз да, бәріміз ондай көреміз. Мен қапшағай кішкентай ғой, беттің сөзін адам болды, ешкім жамандап кетпейді. Үй ташып қалады жақын, алматы, асқа, тем более қалаулы. Ертең радой, мысалы мен, сен келесің ғой, ертең маған бар ғой, ана жақта болсын, олжасы болсын деп
Alibek bolsun, Şah bolsun. Anan jamanda desem, sen jamanda desem, men jamanda. Jamanda olarak bol ötken. Jamanda bolsa men bilsin ba? Süйүп сайтта айткан истемейсиң. Жо, биринчи күн ондо эч кандай болмайт чыгар. Ой, биринчи күн аха, ачи, я, жаман жаманда дейсин ал, например, жаманда дейди ал. Сен не деп жамандай деп турсуң? Сусума келген экен. Абайлап жаманда энди. Билесиң ба шунду? Жамандаган кезде да абайлап жаманда деп айтып, я, амалга тырсаң, айымда жок болот. Кондурту турмай анакта болмаган заттарды айт. Конкреттисине келген кезде. Жаман эртең чыгып ап мага, брат, болмаган жаманда деп айткан деп мен отуруп акталып турма. Конкретно бар затты бар кылбайт, жок затты жок кылбайт болот. Сен мен түшүнүп аткан жоксун. Мен сени жаманда айтып аткан жоксун. Сен түшүнсөң ана. Жок, негизи эмес айтып атырмын мен. Болуп калып атса. Жок, мен жамандамайм сен. Айтып атсаң, жамандай айтып атсаң. Тапшаг айдын кетип тем болена. Ойлан, родной, конкрет, ойлан. Ойланганда несин ойлонам, болду ушу. Конкретно го, мен серьезно барсам ба деп туруп, серьезно намерен. Мен билмейм, мен жаман ондай несин көрүп турган жокмун, касиетинчи. Эми жаңы чаган бийли көрсөтөт ондай касиет. Мен мунун басында 24 саат отурам. Кандай эми сен айтып турсаңчы? Эмне айтып атып баягыдан бери аузуң көрүп турсуң? Баягыдан бери эмне айтып атып? Байка, байка деп адам ойлондуруп. Натуре байка, брат. Ушум сол. Солай байкап, байкап келдик. Сонымен биз жамандатады экенбиз, таныстырады экенбиз. Кызык негизи дүйнө. Бул жерде болгон пикир таластардын натыйжасында катышуучуларыбыздын аналары ауыр халде болгон жагдайлар болгон. Эч бир катышуучу анасынын сондай халине түшөтүнүн биле тура өтүрүк айтып, өтүрүктү бирөөдү жамандамайт деп ойлойм. Менин жеке оюм. Азыр жарнама, жарнамадан кийин шешим, талкылау, алыстамаңыз. Көңүлүмө тийгени жана гана бир жерде аңгиме кайталанады го, кыздар жайлы. Энди өзүмүзсүн го, өзүмүз болгондон кийин айтып отурмун, ондой кыздарды ата-аналарын көрүп атыр, кайсын кабылдайт, кайтесиң деген сыяктуу. Биздин кыздар не жамандык жасап койду экен деп ойлоп отурмун. Жарайт, әңгімені естідіңіз, түсінбеген нақтылайтын жерлер болса нақтылаймыз, түсіндіреміз. Бір сөзбен айтқанда байқа байқа дейді Рамазан. Байқадық болды енді мен қадамымды жасайым деген қолғанат. Рамазан, келші ортақ. Мен әдей шақырдым бұл жігіттерді. Ертең Шах. Олжас Әлібек Еско. Еско дегеніміз Ерасыл. Досымды жаманда дейсім, жамандайын дейсім де. Содан кейін досың жынсың ба сен деген кезде, маған бәрібір жамандамайым дейсім. Біздің мақсат үйлендіру еді негізі. Рамазан, шын айтамын. Рамазан, сенімен әуелгі әңгімені жоба қатысушысы болмай тұрған әңгімені, кастинг кезінде әңгімені өзім жүргізбеймін, білесің бе? Бұл жігіттің болашағы зорау. Жан жағынан талантты. Үш қызым болды дедім, үшеуінде алып қашты дедім. Бір сондай бір жолым болмай жүр, қыздарымды алып қашады. Мен де осы бір бақытты болайыншы, Шәке деген сөзің бар. Енді тепсе темір үзетін түсініктерді сақтайтын қазақтың жігіті ғой деп сені алдым. Бірақ қазір өзің байқап тұрсың, не ашу, не басқасы жоқ мен бойымда. Егер Рамазан менің... Сен жалпы білесің ғой, эфир кезінен кейінде сендермен екі ауыз тілдесеміз. Және үнемі әр қатысушы мына студияда отырған Шахкерімді бір сөзбен байланыстыр деген кезде, мен үнемі айтатын бір дүнием бар. Екі дүнием бар. Иттің етінен ең жек көретін дүнием екі жүзділік. Неге? Өйткені әр адамның жеке өмір сүру стилін таңдау, қандай бағыт ұстанады, қандай түсінік ұстанады, таңдау құқығы бар. Және менің ойымша ол адам ондай таңдауын жасырмау керек. Әсіресе ара қатынасқа келген кезде.
Өйткені сен өмірде бір түрлі, эфирде екінші түрлі болып отырсаң, саған келетін үміткердің, саған тұрмысқа шығайыншы деген қыздың өмірінде ертең үлкен тосын сыйлар болуы мүмкін. Сен осылай көрініп едің ғой маған. Сен өмірде неге басқаша болып шықтың деген. Сондықтан мен үнемі қатысушыларға айтам. Қыздар, қысқа кеңгілерің келе ме? Өз ойларыңды дәлелдеңдер, айтыңдар ашып. Ата-анамен бірге тұрғыларың келмей ме? Айтыңдар ашық. Ертең күйеулеріңе тосын сый болып жүрмесін. Айтпесе мен үйлендіре алмайым деп айтамын мен. Дұрыс қой, я қызым. Екінші айтатын сөзім үнемі. Бұл жаққа ешкімді күштеп алып келген жоқпыз. Бұл түрме емес. Мысалы, мен қазір ең көп жаным ашып отырғаны Расима. Бір қатысушы, Кенже, қайдасың Кенже? Өзінің немқұрайлығын танытып, алғаш кездесу болмай қалды. Бірақ Кенже мойындады. Бүкіл қателіктерін мойындады. Сен тұрдың, ортаға шықтың, Расимамен танысайыншы дедің. Сенің сөзіңе сенсек, мен айттым ба саған? Бар, Рамазан, Расимамен таныш, өтініш. Ондай болған жоқ. Неге шықтың ортаға? Танысу үшін. Танысу үшін. Ұнады қыз, иә? Онда қайдан шыққан жалалар бұлар? Қарашы, мен мысалы ешқашан жаңағы екінші сөзді айттым ғой. Қолмен істегенді мойынмен көтеру керек деп үнемі айтамын. Және егер ертең мойындарын көтере алмаса, ол затты істемеңдер дедім. Әуелі ойланыңдар. Мен осы қағидаларды да сендерге айтып өзім ұстанбайтын адам емеспін. Егер менің бір жасыратын дүниелерім болса, ойбай, сені сценарий бойынша ұрыстырып, сценарий бойынша досыңа айдап салатын болсам, мен берем бе сенің әңгімеңді? Маған біреу жала жапты екен деп, мен жайлы біреу өтірік айтты екен деп, мен түкен шақ есімі бар. Жобаға біреу жала жапты екен деп, жасырынан жүретін біз жоқпыз, жасырмаймыз іштеңен. Айтайын ба, іштеңені жасырмағанда өмір өте жеңіл болады. Өйткені кез келген әрекетіңе, кез келген адамның көзіне тік қарап тұрып, мысалы мен сенің көзіңе қалай тік қарап тұрсам, жауап бере аласың, жауап бересің, әр аз жасаған әрекетіңе. Ал енді қараш, жаңағы аудио таспаның ортаға шығу мәселесі бойынша. Сен білмедің оның бар екендігін. Сен мені де көрдің, мен де білмедім оның бар екендігін. Кеше әуелі сенен рұқсат сұрадым. Шығарсақ бола ма деп. Сен болады деді. Дұрыс қой, қолғанаттан рұқсат сұрадым. Қолғанатта болады деді. Дұрыс қой, қолғанат. Сұрадың ғой рұқсат. Бұл рұқсат болмаса мен шығармайтын едім бұл дүниені. Бірақ қандай дүние мені күтіп тұрғанын мен байқамадым. Барынша сабырлылықты сақтап қазір саған айтатыным, Рамазан. Мен сенен үміт үзбейм. Сенің үйде көріп жатқан туған туыстарың, ата-аналарың да бар. Ол кісілерге де шүбә келтірмеймін. Сүрінген шығарсың. Қандай жағдаймен болғанын білмеймін, бірақ осындай әрекеттерге барыпсың. Жарайды, бопты. Мен сенің төрешің емеспін. Бірақ Рамазан, сенің біз жайлы дейікші, осында отырғанның бәрін біз ғой. Пікіріңді жаңағы үн таспадан естідік. Негізі мен сені кәдімгідей осы жобада үйлендірсем деген мақсатпен алған едім. Бірақ қазір Мұсаның өзі айтып кетті, сенің бұл жерде қатысушы болып отырғаннан мен сенің қауіпсіздігіңді қамтамасыз ете алмаймын. Бірден айтайын. Өйткені түсініктерге келетін болсақ, бұл түсініктер әр айтылған сөз кәдімгідей үлкен әңгіме бола алатын, еркектердің өміріндегі сондай түсініктерге сүйенсек, үлкен әңгіме бола алатын дүние. Ол әңгімелерді болдырмауға тырысам, жігіттер енді ақылға салыңдар, сабырға салыңдар. Бірақ енді күнде сол әңгімелерді еске салып отыратын Рамазанның жүзі болса, мен сенің қауіпсіздігіңді қамтамасыз ете алмаймын. Сен онсыз да талантты, жақсы жансың және бір байқағаным, жобаға қатысушыларға бәріне көңілі толған бақытты адам бұндай сөздерді айтпас еді, ал мен сені бақытсыз қылғым келмейді. Сондықтан, Рәке, саған үлкен сәттілік, әкел қолды. Бақытты бол, мәнді бол, мағыналы бол, өтірік айтпай ешқашан. Шындықтың уын ішіп өлген артық, өтіріктің балын жалап өмір сүргенше. Есіңде болсын, бұл менің сөзім емес, бұл Бауыржан Момышұлының сөзі. Қазақтың батырының сөзіне сенші. Барлық жақсылықтарды саған тілеймін. Құрметті көрермен, бұл сәттен бастап, енді мына дүниелердің бәрін оққаннан кейін бір адамды қинап бір жаққа отырғызымыз келмейді. Рамазан бір болайық жобасының қатысушысы емес, шығарып салуға рұқсат. Сау болыңыз. Сау.
Мен шын айтам, жігіттер. Мен сендерді түсініп отырмын қазір, әр қайсыларыңның көзқарастарыңды. Соған байланысты айттым. Біздің міндетіміз үйлендіру болғанменен, әр қайсыларыңның жеке бас қауіпсіздіктеріңе, бастарыңа ертең ештеңе болмайтынына біз тікелей студия ішінде жауап береміз. Және сендерді түсінгендіктен Рамазан жайлы осындай шешімге келіп отырмыз ұжым болып. Өйткені менің ойымша бұл студияда бірге отырып осы әңгімелерді болмағандай қылу сендердің қолдарынан келмейді, менің де қолымнан келмеседі. Ал ойлайсыңдар. Қолғанат, досыңыз ба, танысыңыз ба, мен білмеймін. Енді қалай айтам, Алла куә. Аружанның жаңағы бұртиған әңгімесі Рамазанмен шықпаса, оны біз байқамасақ, неге олай болды деген сұрақты қоймасақ, кенже шырылдамаса, бұл үнтаспаның бар екендігін біз де білмейтін едік. Өзіңіз көрдіңіз. Бірақ менде үлкен сауал туындады және ол сауалдың кәдімгідей толыққанды жауабын ала алмадым. Мен негізі түсінбеймін. Менің де талай достарым да бар, таныстарым да бар. Мен де сіздер сияқты өмірді сүремін, бірақ мен ол кісілердің қасында ортақ болған әңгімелеріміздің таспаға баспаппын бүгінгі күнге дейін. Енді Рамазан, сізге әңгімелеріңізді айтқан әңгімелеріңдегі сөзге сүйенсек, сіз келген күні сізге біреулер шабуыл жасау керек еді, Мұса мына жерде кәдімгідей ғашық екенін еске түсіру керек еді, Рамазанның жазып берген сценарий бойынша. Бірақ ешқайсысы болған жоқ, иә? Біз сізбен енді көріскелі бір 5-6 күннің жүзі болса, сіз 5-6 күн күнде келіп жүрсіз, дұрыс қой? Кейде эфирге шыға алмай қаласыз, кейде шығасыз, бірақ күнде келіп жүрсіз бүгінгі күнге дейін. Ол ұрыстар шығатын болса, осы күнге дейін шығатын еді деп ойлаймын сіздің тарапыңызға. Мұса да отыр, 2 күн, 3 күн болды мына жерде. Бірақ ол шықпады. Өйткені халық куә, Мұса куә, қасыңыздағы Аружан куә. Біз бұл жерде бірге болыңдар деп емес, бір-бірлеріңе жақындамаңдаршы өтініш деп шырылдады. Өйткені таусылмаған әңгімеге айналып кетті, болашақтарың жоқ болды, нүктесін қойыңдар деп шырылдадық. Олай емес пе, Аружан? Жоқ, дәл солай. Қанша рет, е, апаларың маған ренжіді, неге Аружанға ұрсасын деп, осы сөздер үшін. Сіз келгенде мен қуанған едім негізі, Аружанның өзгерісін көрдім. Мұса тақырабы жабылды ғой деп қуандым, және солай жалғасатынына сенем. Бірақ дей келе, бәрібір жаңағы үнтаспаның қайдан пайда болғанын мен жеке өз басым түсінбедім. Сіздің ақиқатыңыз бар, мен оған сенем. Бірақ ары қарай енді сіз достарыңыздың әңгімелерін үнтаспаға басасыз ба, баспайсыз ба, бұл сіздің өзіңіздің жеке таңдаған өмір стиліңіз. Біз оған араласа алмаймыз. Бірақ біздің қатысушыға байланысты болғаннан кейін бүгін ортаға шығып осындай әңгіме талқыланып жатыр. Аружанға деген сезіміңіз сол қалпы ма, өзгерген жоқ па? Өзгерген жоқ. Өзгерген жоқ, иә. Бүгін енді уәде еткендей сіздің таныстықты талқыламаймыз дедік, достықты талқылаймыз дедік. Нәтижесі осындай болды. Таныстықтарыңыз онда жалғасатын шығар деп ойлап отырмын. Және егер күмәніңіз болса, Аружанның басқа біреуге сезімі бар ма деп, жалпы бір сценарий бар ма ойында құрған деп. Аружанның ойында сценарий жоқ деп мен айта алмаймын. Ойында не бар екенін білмеймін. Бірақ ондай сұрақтар туындаса, өтініш Аружанның өзінен сұраңыз. Бұл әділетті болады болашақта. Рахмет келгендеріңізге, мәселенің нүктесін қойдық, шығарып салайық. Әрине, әттеген ай бар. Ашу емес, шынымен әттеген ай бар. Бір ақталмаған үміт сияқты болып отыр мен үшін. Қимаған едім негізі Рамазан ондай жасады деп. Бірақ енді фактілерге қарсы шыға алмаймыз. Жарайды, қатысушылар, еңсеңді түсіруден ештеңе өзгермейді енді. Өмір болғаннан кейін бұндайға да куә боламыз, дайын болуымыз керек енді. Өмір болғаннан кейін талай жағдайлар болуы мүмкін, бірақ өмірдің өзгермейтін бірақ қана дүниесі бар.
bizden katsımız bolsa da bolmasa da, bizden köngülgü küyümüzge karamastan, külkümüzge karamastan, köz jasıma karamastan, köz jasımızga karamastan, ömür kaşanda jalgasadı.